Петропавлда табиғи ресурстарды тиімді пайдалану және орман шаруашылығындағы жаңа технологиялар тақырыбында республикалық форум өтуде. Алқалы жиынның бірінші кезеңі Бескөлдегі Ахмудина жеке кәсіпкерлігінде өтті. Онда өңірдің орман пайдаланушылары келген қонақтарға ағаш өңдеуде пайдаланып жүрген өздерінің озық технологияларын паш етті. Сала өкілдері бас қосқан форумға Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Ерлан Нысанбаев, Татарстан Республикасының ауыл шаруашылығы вице-министрі Харис Мусин қатысуда. Форумға қатысушылар ең алдымен Ахмудинов жеке кәсіпкерлігінде осындағы жұмысшыларға арналып салынған тұрғын үйлерді тамашалап, кәсіпорынның өндіріс қуатымен танысты. Біздің өңір мен өзге облыстардан келген қонақтардың бірінші кезекте осы жерде бас қосуы тегін емес. Ахмудинов жеке кәсіпкерлігі аймақта орман шаруашылығымен айналысатын іргелі кәсіпорындардың бірі. Мұнда терең өңделген 50-ден астам ағаш өнімі шығарылады. 11 жыл бұрын құрылған кәсіпкерлікте уақыт өткен сайын техника мен технологиялар үздіксіз жаңартылып тұрады. Мұнау немістің ұсақтағыш машинасының құны 3 миллион теңге. Ол бір сағаттың ішінде ағаш қалдықтарының кемінде 13 текше метрін турап береді. Біз отходный технология дейді, өзі біздің салада істеп жатқан жұмыстан. Содан мынау қалған пил отходыны, соның бәрін осы дробилкамен үлкен фирма Йенсен деген Германия договор жасап, соның представительдерімен мінекей бүгін осы машинада келіп, осы салаға жұмысқа қосып жатырмыз. Ол ертең мынау қалған пил отходыны дробить етіп, содан біз пилет істейміз деген сондай мақсатта жүрміз. Келешекте осы бағыттағы өндіріс кеңейтілмекші. Келер жылы қызулығы мен көмірден де кем түспейтін еуро отын шығаратын зауыт ашылмақ. Бүгінде оған қажет құрал-жабдықтардың 20% алынған. Форум аясында өткен көрмеде тағы бір озық техника таныстырылды. Мына машина биіктігі 1 метрден жоғары болатын көшеттерді өзі қазып, өзі егеді. Бұрын қолмен қазып, мынау әкелген 1 метрден биіктігі ағаштарды отырғызатынбыз. Ол болмайды. Сосын мына приживаемость дегені болмайды. Өнімдер өспей қалады. А енді мынау үлкен жақсы техника, сол германский фирманыка, Йенсен. Соны әкеліп, бұл выкопочная машина дейді, посадочная машина. Жиында солтүстік қазақстандық өзге орман пайдаланушылар да тәжірибелерімен бөлісті. Олар басқа облыстардан келген кәсіпкерлерге ағаш өңдеудегі өздерінің мүмкіндіктерін көрсетті. Машина техникалары бәрі өте жоғары деңгейде. Бұндай орман жоқ қой бізде енді. Бізде основной саксауыл бізде орман қор. Со бияқтық со мынау нелер, қайындар нелер. Артықшылығы сол, өте мына курортты жер екен, тамаша. Ахмудинов жеке кәсіпкерлігінің өнімі ел көлемінде жоғары сұранысқа ие. Енді кәсіпорын басшысы мемлекеттің бизнес қауымына көрсетіп отырған зор қолдауын пайдаланып, Ресей нарығына шығуды жоспарлауда. Тіпті бүгіннің өзінде шекаралас облыстардан табыскер азаматтың тауарына қызығушылық оянуда. Данаш Хамзина, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.